Номер 32 орта мектептің 3 Ғ сынып оқушысы Кенжебек қызы Кәусар. Абай Құнанбаев. «Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, болмасаң да ұқсақ бақ. Бір ғалымды көрсеңіз, ондай болма қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүние дөзі, мал дөзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл біреу үшін үйренсең. Біреу білмес, сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл. Сөзіне қарап кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Тез үйреніп, тез жайма, жас уақытта көңіл гүл.